Ал балдар, қалған балдар қайда? Міне, біреу жүр, бір шал жүр, мына жақта бір шал жүр. Міне, бір шал. Бір шал. Міне, бір шал. Ал қыздар, жігіттердің бүгін мерекесі екен. Ал мерекелеріңмен, үлкен азамат болың. Армияға барасыңдар ма? А? Өскенде? Мен барам, мен барам. Ал үшеуің барасыңдар ма? Мен барам, айтайын. Бердіңдер ма? Мен барам. Құтты болсын. Ана кім? Келжан, Әлихан сіздің үйге жақын ба? Әлиханның подаркасын бере ғой, Әсия. Әлиханның подаркасын Келжанға бере ғой. Кімдікін? Тағы кім бар? Маған жоқ. Кім? Кім еді? Әлиханға бер. Кім, Әсия? Жарылғасынға кім береді екен? Мен. Жарылғасын әлі үйіне келген жоқ дейді. Жарылғасынға бересің ба, Найзабек? А? Қаяқта? Жарылғасын ба? Келеді ғой қазір, иә. Әй, Жеңісбек, мерекең құтты болсын. Үлкен азамат бол, ел қорғайтын қыздарды бәрін сыйлаң, үш қыз ғой класстарыңда. Армияға барасың ба, Жеңісбек? Армияға барасың ба? Барам. Әй, молодец. Екеуміз бірге барайық, 29 мамырда. Қазір Қайтарға бере сал. Мен кетіп бараттым ол жаққа апа. Енді онда Жарылғасынға бере ғой. Иә. Видеоға түсіріп жатырмын, ал бересің ғой. Ал, жігіттер, аман болың. Нән жігіт бол, үлкен азамат болың.